Камил Абдразаковна, сөзіңізде. Рахмат, құрметті төрайым, төрайым құлтым. Нұрбек мырза, айтсаңыз да, мынау ұлттық статкомда индекс доверия деген бар да, елдің ішенімі деген бар. Сіздерде қандай, елдің ішенімі қандай, ішкі істер министрлігіне? Төмен бе, жоғары ба, мен айтам, сіз айтыңызшы. Индекс, процент қойады. Құрметті Камил Абдразаковна, рахмат, бұл елдік ішемді жол статистика комитет жауап берсе туралы айтты. Барлық статком. Төменде баға берілген емес, жоғары баға берілген. Жоқ, қарап тұрғыла да сілер. Біз қарап тұрамыз барды. Бірақ біздің қызметкерлердің барлығы ойлаймын, күн түні жұмыс алып баруда. Сіздер дағы жардам беріп, жақсы закондарды біздерге қабыл алып беріп отырсыздар, ошоның негізінде толыққанды жұмысты ішкі істер министрлігі алып баруда. Нұрбек мырза, мен сізді абдан сыйлаймын, профессионалсыз. Бірақ бұл ішенім индексі бардық министрліктерде дайыма шкала өзгеріп тұрады да, бір жыл көтеріледі. Мен ұшыл ішенім индекс доверияны абдан қараймын жыл сайын. Ұшыны өкімет басшыға дағын мен айттым әлі да, ұшыны қарап баға берсеңіздер деп. Ал жерде процент менен бір топ мұндай шындық бар. Сіздерге ішкі істер министрлігіне бір қанша жолы ұшыл шылуындық бойынша қайрылып, бірақ жиынтығы жоқ қалып, қайрылбай анан кейін бүгінгі күнде кейбір басқа жарандарға қайрылып отырады. Мысалы Нұрлан Матуев дегенге қайрылып отырады. Ошол мыйзамдуу емес па ошол? Урматтуу Камил Абдразаковна, Нұрлан Матуев бойынша біз материал қаттап кечээ күн кишини алып чыгып мындай түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнбүз. Анын кээбирки жасаган иш аракеттери биздин азыркы мыйзамдарга толук жооп береби, жооп бербейби, анын аракеттерин толук кандуу юридический оценка беребиз жакындачы. Себеби бул мамлекеттик орган туруп ушундай иликтей турган профессионалдар туруп анан эл ошол министрликке органга ишенбей калганда гана аргасыздан кайрылып атат эл ал кишиге дагынчы. Менин оюмча сиздер ошого чара колдонушуңуздар керек эле, реакция беришиңиздер керек эле. Ал кишиге мүмкүн туура кылып атабы, туура эмес юридикалык бааны беришиңиздер керек да. Мен билгенден ошол соц тармакта качандан берип отуруп атат да бул жигит. Урматтуу Камил Абдразаковна, бул боюнча айтма кече материал каттап ал Нурлан Матыевди чакырып атабыз азыр кезде деген чакырып анын аракеттеринин баардыгына юридический оценка беребиз. Туура туура эмес, эмне негизинен туура эмес деп эсептейбиз, потому что деген сиз айткандай бул жерде мамлекеттик органдар бар, ошол жооп бериш керек. Мунун действияси кандай болуп атабы, юридический жардам берип атабы, же коллекторскийде кандайдыр бир иш аракеттер жүрүп атабы, жакынкы арада ушул жуманын ичинде буга толук кандуу юридикалык баа беребиз биз. Факты деген факты, факты менен ал киши айтып атат да, мен алып бердим, эл ошол шылуундардын колунан алып бердим акчаны деп атпайбы? Ал боюнча баары бир факты боюнча бир териштирүү жүргүзөбүз. Ошого реакция берсеңиздер да.